Қазақстан қысқы олимпиадада күллі әлемнің назарына аударған таңғы ас екен. Біздің әріптесіміз Азат Қадырбек ғаламторда танымал болған Қытай асханасынан тікелей қосылады қазір. Мұнда роботтар қызмет көрсетіп жатқан көрінеді. Иә, Азатты желге қосақ. Азат, қайырлы таң әріптестер. Мен дәл қазіргі сәтте халықаралық медиа орталықтың асханасындамын. Көптеген көрермендер дәл осы жерде ас мәзірі қандай, бағалары қандай және көңілден шығып жатыр ма деген сұрақтар қоюда. Сол себепті мен дәл қазіргі сәтте дәл осы асхананың ас мәзірімен сіздерді таныстырып, бір қызықты сіздер үшін жаңалықтармен бөлісе кетейін. Мысалға бүгінгі таңғы асқа қандай тағамдар бар екен, соған шолу жасап өтейік. Және бағаларды әрине мен сіздерге айтып отырам. 50-70 және 50 юань және 30 юаньдық тағамдар белгіленген. Бұл жерде әрине сыйыр еті және өзге де жеңіл тамақтар, көжелер бірінші ас ретінде шамамен біздің теңгеге шаққанда 2500 теңгеден бастап 7000 теңгеге дейінгі тағамдар көрсетілген. Енді ары қарай біз ол халықаралық асхананың келесі бөлмесіне ауысайық. Бұл жерде әрине бірінші бөлмеге қарағанда іші кең. Әріптестерімнің көбі таңғы асты мықтап ішіп жұмысқа кіріседі. Сол себепті бізде дәл қазіргі сәтте әріптестеріміздің қатарында асхананың ең қызықты бөлігін сіздерге таныстырайын. Бұл әрине сіздерге жалпы бұл олимпиадада жұмыс істеуге рұқсат алған азаматтарға қызмет жасайтын робот. Енді бұл роботтың қызметімен танысып кетейік. Мысалы қараңыздар, бұл робот сіз берген тапсырысты сіздің алдыңызға алып келеді. Ол қалай болады деген сұраққа жауап берейін. Сіз барып тапсырыс бересіз. Тапсырыс бергеннен кейін арнайы төбеде орналасқан роботтар сіздің тапсырысыңызды бұл үлкен кешенге алып келеді. Ал бұл кешенде нағыз сиқыр орналады, нағыз кереметтің барлығы осы жерде. Өйткені арнайы үйретілген дәл осындай машиналар сіздің тапсырысыңыздағы барлық құрамдас бөліктерді араластырып, міне нәтижесінде сіздің алма піс, аузыма түс деген тұрақты тіркес дәл осы кезде айтуға болатын шығар. Міне бір әріптесіміз өзінің тағамында алды бүгінгі таңғы асқа өзінің сүйікті тағамын алып, енді роботта ары қарай төбеге көтеріледі және келесі тапсырысты күтетін болады. Осылайша міне халықаралық медиа орталықтағы асхананың қызметі жалғасады. Әріптестер, сіздерге айтар тағы қызықтар өте көп. Біз енді тағы бір асхананың келесі бөлігіне ауысайық. Бұл жерде былайша айтқан кезде лаунж бөлігі, лаунж зона. Кешкілік уақытта шаршап тыңдығам деген азаматтардың барлығы осы жерге келіп сусындар ішеді, дем алады және өзара қандай да бір сұрақтар болған халықаралық байланыстардың басым бөлігі дәл осы бөлмеде орын алады деген сөз. Ендеше әріптестер, біз сіздерге бүгін асхананың қызықты сәттерін таныстыра алдық деген ойдамыз. Күн сәтті өтсін. Рахмет. Эфир тізгіні өздеріңізде. Рахмет, Азат. Әріптесіміз Азат Бейжіңнен тікелей байланыста болды. Қымбатты көрермен, жалпы биылғы ақ олимпиадада коронавирустық індетке байланысты сақтық шаралары өте қатаң. Расымен де өздеріңіз де байқадыңыздар. Және жаңа Азат, менің ойымша сол жердегі асханадағы атмосфераны барынша жеткізді деген ойдамыз. Енді көрермен, қымбатты қадірлі көрермен, бүгін олимпиада басталады, ақ олимпиада. Осыған орай Қазақстан телеарнасының әлеуметтік желідегі парақшаларында байқау жүріп жатыр.